Бұл елге қызмет бағдарламасы дәл қазір біз Ертіс өзенінің бойындағы Павлодар ауылына келіп қалдық. Бүгінгі кейіпкеріміз сонау 2015 жылдан бастап жергілікті сауда үйінде саудагер қызметкерінен бастап біз тұрған ауылдың әкімі дәрежесіне дейін көтерілген. Ендеше кейіпкерімізбен жақын танысайық, жүріңіздер. Он бес мыңға жуық тұрғыны бар ауыл 1927 жылы құрылған. Тұрғындардың негізгі бөлігі ауыл шаруашылық жұмыстарымен, сондай-ақ әртүрлі қолөнер өндірісімен айналысады екен. Осыншама халыққа бас көз болып отырған ауыл әкімі Аманбек Ұнатпен тілдестік. Ал Ұнат мырза, қош көрдік. Мынандай керемет жерде орналасқан екен ауылдарыңыз. Енді әңгіменің әлі қиссасын өзіңізден бастасақ. Жалпы Монголияның Баян-Өлгей қаласының тумасы болам. 2016 жылы осы тарихи отаныма қоныс аударғам. Халықтың тікелей сайлау қорытындысы бойынша осы ақпан айынан бастап осы ауылға әкім болып сайландым. Осы 2016 жылдан бері осы Павлодар өңірінде тұрып жатырмыз. 2016-тан осы 2024 жылғы ақпан айына дейін жұмыспен қамту және әлеуметтік саласында қызмет атқардым. Жалпы осы жастар тәжірибесінен бастап, ең соңғым осы мансап орталығының директорына дейін жұмыс атқардым. Енді ақпан айынан бастап өз бағымызды сынап көріп осы Павлодар ауылына әкім болып сайландық. Естеріңізге салсақ, дәл ақпан айында еліміздің біраз өңірінде су тасқыны болған. Соның ішінде Павлодар облысының 65 ауылын су басу қаупі бар еді. Дегенмен Аманбек Ұнаттың тез арада қабылдаған шарасының арқасында ауылға су басу қаупі келмеді. Бұл оқиға туралы ол былай дейді. Дер кезі алдын ала атқарған жұмыстардың арқасында біздің осы нақты Павлодар ауылында бірде бір үй суға кеткен жоқ. Біз жалпы осы Ертіс өзенінің жағасында орналасқан ауылдардың біріміз. Бізде су алу қаупі өте жоғары. Ең бірінші өзіміз карта жасап алдық. Негізгі су алатын қаупі бар деген аймақтарда көбінесе сол жерлердегі барлығын қарын шығарып кеттік. Сол жұмыстардың арқасында осы біздің ауылда бірде бір үй суға кеткен жоқ. Адам жеке тұлға ретінде өзін өзі тұрақты жетілдіріп алға ұмтылып отыруы қажет. Бұл ретте қай салада еңбек етсек те кейін соңында өзіміз ұялмайтындай үлгі боларлық іс қалдырғанымыз жөн. Қазақта жиі айтылатын наныңды адал тауып же қағидасы осыған саяды. Аманбек Ұнат та сол уақыттағы қиындыққа қарамай халықтың зор үмітін артып игі істің басында жүрді. Жалпы мен қандай да бір жұмыс бабында қандай да бір шағым айтатын құқығым жоқ деп ойлаймын. Тек қана мен емес, әрбір мемлекеттік қызметкер солай ойлау керек деп ойлаймын. Әсіресе осы тікелей сайлау бойынша тағайындалғандар. Өйткені ешкімді мәжбүрлеген жоқ қой. Өзің бағыңды сынап көрейін, осы жерге жұмыс істеп көрейін деген ниетпен бағымыз сынап көрдік. Ал енді бірден тағайындалып алғасаң кейін енді артқа шегіну ондай құқығымыз жоқ деп ойлаймын. Өз ауылының гүлдену жолында қызмет етуді үлкен мақтаныш және абырой санайтын Аманбек Ұнаттың алдында шешілмеген мәселелер шаш етектен. Ауылдың тыныс-тіршілігін көріп, нақты мәселелерге тоқталу үшін орталық көшелердің бірімен жүріп, сұхбаттасып қайттық. Жалпы ауыл туралы ауылдың тарихына тоқтала кетсек, жаңа бір сөзіңізді айтып қалдыңыз, 100 жылдық тарих бар деп. Адам саны 6000. Бұл ресми ақпарат. Ал біз енді қаланың іргесінде орналасқаннан кейін қалада тіркеуде тұрған, бірақ біздің ауылда тұрып жатқандардың санын, адамдардың санын есептесек, бір 8000-дей адам ауылда қазір тіршілік етеді. 1889 үй бар. Ауыл тұрғындарының көбісі қалада жұмыс істейді. Енді қалаға жақын орналасқаннан кейін және де келе жатқан өздеріңіз байқаған шығарсыздар, жолдың екі жағы да өткен кәсіпорындар және заводтар. Жаңадан салынған. Жаңадан салынған заводтар. Қарған нәрсе? Сол заводтарда жұмыс істейді. Жалпы жұмыссыздық деңгейі біздің ауылда өте төмен. Жолдың сапасын көріп тұрмын. Жаңбырдан кейін су толып қалған жерлер болмаса, жалпы жолдың сапасы жақсы, иә? Асфальттың бетін сыпыру жұмыстары көп жерде жүріле бермейді. Біздің ауылда жәнегі келісім шарт бойынша мердігермен аптасына бір рет келіп осы ауыл үшін сыпырып отырады. Бұрынғы жұмыспен қамту орталығы және қазіргі мансап орталығында тіркеуде тұрған 15 адамды қоғамдық жұмыс арқылы біздің ауылда жұмыс істейді. Оқушылардың өздерінің әрқайсының
өздерінің участоктері бар. Сол участокте тазалық жұмыстарын жүргізеді. Осы ауылда тұрғанымызға міне 20 шақты жыл болып қалды. Өте ұнайды маған бұл ауыл. Керемет. Әкімдіктер жақсы жұмыс істейді. Міне көшеміздің бәріне асфальт төсеп жатыр. Электр жарығы деген, мына прожектор деген тура есігіміздің алдында түсіп тұр. Түнде де, күндіз де жап жарық. Жетпей жатқан жерде бізде мына Рубикон бар. Сондағы иіс кешкі уақыттарда сол кішкене плюс, минустар сол болып тұр. Иіс келеді, иә? Иіс қатты келеді. Кешке жақын терезе нелер аша алмаймыз. Сол бір реттелсе деген. Ол бүгінгі проблема емес. Біз тұрғалы 15 жылдан бері келе жатқан проблема ол. Рубиком агрокомпаниясынан келетін зиянды иіс ауылдағы жалғыз мәселе емес екен. Біз Павлодар қаласына қарасты ауылды мекен болғаннан кейін бізде былайша айтқанда шөп шауға, мал жаюға жер жоқ. Өйткені бос жерлердің барлығы Павлодар ауданының жерлері. Енді қазір жаңа заң күшіне енді. Енді мысалы бұрын бәленбай мың гектар жерлерді алған, бірақ ешқандай пайдаланбаған адамдар болса, ол жерлер қазіргі жаңа заңға сәйкес пайдаланбаса, ол өкімет қайта өз қарауына алады. Өз қарауына алғаннан кейін жәнегі осы нақты ауылдың қасында орналасқан жерлер болса, ауыл тұрғындарының пайдалануына беріледі. Құрметті көрермен, біз еліміздің солтүстігіндеміз, яғни Павлодар ауылында, иә. Бағана сөзімнің басында айтып кеткендей, бұл жерде 100 жылдық тарихы бар. Бұл жерде басқа ұлт өкілдері де келген. Сондықтан кеңес заманындағы бір идеологияның элементтері әлі күнге дейін қалып кеткен екен. Мына қараңыздар, орталық көшелерінде Октябрьская көшесі әлі де тақтайшасы әлі күн сақталған. Енді әкімнің сөзінше, бұл жақын арада ауысады, яғни бүткіл көшелердің бәрі қазақтандырылады екен. Оны әкімнің өзінен сұрап біліп көрейік. Жалпы осы біздің ауылда идеологиялық тұрғыда ескірген бұрынғы көше атауларын өзгерттік. 19 көшенің атауын. Қазір енді ауыл тұрғындары өздері келіп осы жаңа тақташаларын алып кететін мүмкіндіктері бар. Жалпы 1500 осындай жаңа тақташа тапсырыс бердік. Адамдарға дұрыс жеткізу керек ол мәселені. Қазір біз тәуелсіз елде тұрып жатырмыз. Идеология бойынша бір қандай да бір қазақ еліне белгілі тұлғалардың атын қою керек деген сияқты. Ауылдың жай-күйімен танысып, ауыл әкімі Аманбек Ұнатпен бірге Қасым Қажы атындағы балаларды оқытатын медресеге бардық. Ондағы жасалған жүйелі жұмыстармен танысып болған соң, заманауи үлгіде салынған спорт кешенінде де кіріп шықтық. 8 түрлі спорт үйірмесі бар бұл жерде. Шамамыз келгенше осындай ауыл тұрғындарына әртүрлі шаралар ұйымдастырып отырамыз. Және де өзімізбен енді мен шамалас ауылдың жігіттері осы жерде аптасына бір екі рет келіп теннистен әртүрлі столдық теннистен өзіміз жарыстар ұйымдастырамыз. Мемлекеттік қызметші деген білімді ғана емес, жоғары моральдық жауапкершілік пен өз ісіне деген әділдік, адалдық, адамгершілік қасиеттері қағидаларды қатаң ұстанғанда ғана елдің ертеңі нұрлы болады. Өздеріңіз көргендей, бұл қасиеттермен бірге спортты да қатар алып жүретін Аманбек Ұнат өз мысалында ауыл тұрғындарын салауатты өмір салтына баулуда. Расында айтсам, бала кезімде де және де студенттік шақта осы мемлекеттік қызметке деген мүлдем ойым болмаған. Өйткені бәріміз білеміз, қазірде ел ортасында мынандай бір пікір бар. Мемлекеттік қызметте тек қана былай бір өз жағдайын ғана ойлайтын адамдар келеді. Деп айтады, жемқорлық бар деген сияқты. Бірақ өзім ішіне істеп келе, көзім жетті. Бұрынғы заман емес қазір. Қазір енді бәріміз айтып жатырмыз ғой жаңа Қазақстан деп. Жаңа Қазақстанда жаңа адамдарға мүмкіншілік бар. Әрбір мемлекеттік қызметші мемлекеттің мүддесін қорғай алатын, сонымен қатар халықтың пікіріне құлақ асатын, және де әрбір мәселені жіті қадағалау тиіс. Бүгінгі кейіпкеріміздің бойынан осы қасиеттің барлығын байқадық. Аманбек Ұнаттың мемлекет үшін, ел үшін қызметі мұнымен тоқтап қалмас. Біз қоштаспаймыз, аман сау болыңыздар.